Қарағанды облысында 8 айда жол апатынан 95 адам көз жұмды. Мемлекет басшысы жолдауда осы жол апаты мәселесіне назар аударды. Жыл басынан бері ел аумағында 1300 адам жол үстінде мерт болған. Жүздеген адам жарақат алып мүгедек болып қалды. Осыған байланысты президент жол-көлік инфрақұрылымын жақсарту және интеллектуалдық жүйені енгізу арқылы қауіпсіздікті қамтамасыз ету керектігін айтты. Қарағанды облысында бұл бағыттағы жұмыстар қалай жүзеге асуда? Руслан Нұрланұлы баяндайды. Жыл басынан бері Қарағанды облысы аумағында 466 рет жол апаты болған. Салдарынан 96 адам көз жұмды. Бұл өткен жылғы 8 аймен салыстырғанда 17% артық. Тағы 600-ге жуық адам жарақат алған. Әсіресе Алматы-Екатеринбург жолында апат көп. Балқашқа дейінгі 363 шақырым күре жолда құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Ондағы кейбір екі жолақты учаскелерде жүргізушілер ережені жиі бұзады. Жылдамдықты шамадан тыс асыру, қарсы бетке шығу, ұйықтап кету сынды себептерден биыл 55 жол апаты болып, 42 адам қайтыс болған. Енді бізбен профилактикалық жағдай бойынша патрульдардың саныларын көбейттік. Бұрын 17 автокөлік болса, мына Алматы-Екатеринбург жолына қазір біз 37-ге шейін көбейттік. Және баннерлар орнаттық. Енді қазір айтып кететін болсам, 16-шы тамыздан бастап жасырын автокөлік патрулі жүр. Ол автокөлік патрулінде ешқандай сызықтар жоқ, полицияға ұқсайтын ізгі орнатылмаған. Бірақ ол полицияның қызметті автокөлігі ішінде камера тұрып. Профилактикалық шаралар мен әкімшілік жазаға тартудан бөлек жол инфрақұрылымын жақсартудың маңызы зор. Өңірде 1840 шақырым жол республикалық маңызға ие. Соның 89%, яғни 1630 шақырымы техникалық талаптарға сай, дейді Қазавтожол филиалының басшысы Ерлан Жұмағұлов. Қазіргі уақытта облыс бойынша 504 шақырым жолды бірінші санатты етіп жақсарту үшін құрылыс жұмыстары жүруде. Соның ішінде көлік апаты жиі болатын Қарағанды-Балқаш күре жолы биыл тапсырылуы тиіс. Выполненные работы на сегодняшний день. Таңда бұл жолдың құрылысы 92%-ға орындалды. Қарағанды-Балқаш тас жолының қазір 86 шақырымы 4 жолақ бойынша ашылды. Бұл өз кезегінде жол көлік оқиғасының азаюына себеп болады деп ойлаймын. Бұған қоса жол белгілерін, өткелдерді, қоршауларды салдық. Жыл соңына дейін жұмысты аяқтаймыз. Бірінші санатты жол қауіпсіз әрі жайлы болады. Өңірде жол көлік инфрақұрылымын жақсарту және интеллектуалдық жүйені енгізу арқылы қауіпсіздікті қамтамасыз ету шаралары жыл өткен сайын күшейтіледі. Дегенмен қауіпсіздік бірінші кезекте жүргізушілердің сақтануы да байланысты, дейді мамандар. Руслан Нұрланұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Золпухар, Қарағанды облысы, 24 кезет.